Ақмола облысында 6 жылдың ішінде 83 әлеуметтік нысан бой көтерді. Құрылыс алаңы 3,3 миллион шаршы метрді құрайды. Сондай-ақ биыл 8 жылға берілетін және 7 кредиттік тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Өңірдің инфрақұрылымына ерен еңбек еткен құрылыс мамандарын кәсіби мерекесімен облыс әкімі Ермек Маржықпаев құттықтады. Оған қоса атаулы мерекеге орай салтанатты іс-шара өтіп, мамандар марапатталды. Құрылысшылар елдің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып келе жатқан мамандар, олар қашанда құрметке лайық. Құрылысшы болу бұл тек ауыр еңбек қана емес, ол ұлы шығармашылық. Әр адам тарихта өз ізін қалдыруды арман етеді, кітап жазуды, жаңалық ашуды, үй салуды мақсат тұтады. Ал құрылысшы мамандығы дәл осы ғажап мүмкіндікті сыйлайды. Қара жұмыстан бастап құрылыс фирмасының директоры дәрежесіне дейін өскен, сондай-ақ құрылыс саласында 40 жылдан астам еңбек еткен Серік Оспанов атаулы мерекеде Қазақстан Республикасының құрметті құрылысшы төсбелгісімен марапатталды. Сарыарқа микрорайонының бірінші қазығын қаққан мен. Ең бірінші 9 этажды үш үйді салған мен. Намаз стройка деген фирмада істедім. 10 жыл болды, Көкшетауда істеп жүргенде. Қазір енді мынау ауылға су өткізіп отыр ғой, мынау мемлекеттік не программа бойынша әр ауылға су болу керек. Қазір су жүргізіп отырмыз осында Сандықтау районында. Әр құрылысшыларды осындай құрылысшы күнімен құттықтаймын. Студенттердің тұру жағдайын жақсарту мақсатында Көкшетау қаласында 1200 орындық 4 жатақхана салынуда. Ал ауылдық жерлерде 43 мыңнан астам тұрғынды сапалы медициналық көмекпен қамту мақсатында 38 нысанның құрылысы жоспарланып отыр. Всех строителей поздравляю с праздником. Барлық құрылысшыларды мерекемен құттықтаймын. Баршаңызға бақыт, денсаулық, амандық және табыс тілеймін. Біздің облысымыз көркейіп, Қазақстанымыз өркендей берсін. Құрылыс саласындағы ардагерлерге медальдар, төсбелгілер табысталды. Үздік қызметкерлер индустрия және инфрақұрылым министрлігінен алғыс хаттармен марапатталды. Салтанатты мереке концерттік бағдарламамен аяқталды. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.